Бұл арман. Ол алыстағы шетелге кетем деп қиялдап жүргенде. Еуропаның қай еліне бара жатсың? Бельгияға. Жақын маңайдағы ауылда тап болды. Бәлкім дұрбан, кітаппен жәуігім тұрды, ол не үшін? Бұл карьераның соң емес. Бұл ауылдағы көңілді өмірдің басы. Сен неге біздің ауыл жамандап тұрсың? Бүгін саған кәсе. Ерлан Қасымжанұлы. Бастық боламын. Дүйсенбі мен бейсенбі аралығында. 7-де.